қайырлы күн, қадірменді білім іздеу талапкерлер. Бүгін сіздермен бірге онлайн, яғни оңай химия курсындағы азот пен тақырыптағы шықпайған есептерді сіздермен бірге талдайтын боламыз. Егер жаңа бізде онлайн курс басталса 18 қаңтар күні, сол жалпы онлайн курсқа қатысамын деген оқушылар болса, төмендегі нөмерге хабарлассаңыз болады. Яғни 8 708 778 43 17 деген мына жерде 17. Егер толық сұрақтарыңыз болса, осы номерге хабарласып, сол онлайн курс туралы біле аласыздар. Орын саны шектеулі. Онда сабақты бастадық. Бізде болу мүмкін емес электронды конфигурация дейді. Енді конфигурация жалпы мындай болады. Бір ес екі, екі ес екі, екі п алты, 3S2, 3P6, 3D10, мына жерде 4S бар, 4S2, 4P6, 4D10 деген сияқты. Сөйтіп кете береді. Сонда бізде мында 2D деген ондай жоқ екен. Соны ескеріңіздер, жақсы ма? Бұл жалпы конфигурацияға байланысты есеп екен. Келесі 18-ші есеп екен, шықпай қалған азот деген тақырыпта 200 есеп болатын, соның 18-ші есебі шықпай қалыпты. 60 грамм 20%-тегі азот қышқылымен әрекеттесетін 10% натрий гидроксидінің ерітіндісінің массасы. Бірінші есебіміз. Бірінші азот қышқылының массасын табу алайық. Массасын табу үшін бізге масса зат, таза заттың массасын табу үшін 60-ты көбейтеміз 20-ға, бөлеміз 100-ге. Сонда бізде қанша шығады? Жүз. 63 көбейту 20 бөлу 100. 12 де 6 грамм. Яғни 12 де 6 грамм бізде азот қышқылы. Енді натрий гидроксидін деп жазайық. Яғни HNO3 қосылған натрий гидроксиді. Нәтижесінде бізде натрий нитраты шығады. Плюс H2O шығады. Ерітіндінің массасы. Натрий гидроксиді ерітіндісінің массасы. Мына X грамм. Мына жерде бізде 40. Массасы бізде 12 де 6 грамм шықты, басты 63. 63. Енді X табайық, яғни 12 де 6-ны көбейтеміз 40-қа, бөлеміз 63-ке. Сонда көбейту 40, бөлі 63. 8 грамм. Бұл 8 грамм бізде таза натрий гидроксидінің массасы. Енді бізде неден тұр, 10% ерітіндісінің массасын тап дейді. 8 грамм дегеніміз бұл 10%. Біз 100%-дағы нені табуымыз керек? Натрий гидроксидінің ерітіндісінің массасын табу керек. Сонда x тең 8-ді көбейтеміз 100-ге, пайызға бөлеміз 10%-ға. Сонда бөлінеді, сонда 80 грамм. Сонда натрий гидроксидінің ерітіндісі қанша грамм екен? 80 граммға тең болады екен. Келесі. Калий орта фосфат мен күміс цитраты әрекеттескенде толық ион теңдеудегі коэффициенттерді қосыңыз. Гидроксид теңдеуі жүзі калий ортофосфаты, яғни калий 3, фосфор 4. Қосамыз күміс нитраты. Нәтижесінде тумбатлет аргентум фосфаты, ортофосфаты, плюс бізде калий нитраты. Оған 3 қоямыз, мынаған 3 қоямыз. Енді мына тумба бізде, біз енді ион нүкте деп жазуымыз керек. Толық ионды ендорға тұрады, мына калий фосфат ионға тұрайды. Алдына 3 қоясыз, қосасыз фосфат 4, 3 минус, плюс 3 аргентум, плюс NO3 минус, мына жерге 3 қоямыз. Неге? Мына алдында 3 тұрғандықтан ендорға тұрады деп жатыр. Енді аргентум орта фосфаты ыдырамайды, тұнба, сондықтан ол сол күйі қалады. 3 калий плюс 3 нитрат. Енді бізде не деп тұр, коэффициенттерін қосыңыз дейді. Мына 3 қосылған мына жерде 1 бар. Қосылған 3 мына жерде. Қосу 3. Қосу мына жерде 1 бар екен. Қосу бізде 3. Мына жердегі ол 3. Қосамыз тағы да 3. Мына жердегі 3. Сонда бізде 2, 4, 5, 15, 16, 17 болды. Жалпы коэффициенттерді қосыңыз 17-ге тең болады екен.
Келесі. Қалыпты жағдайда 2,124 литр азот оксидінің, яғни төрт оксиді 94,6 грамм суда еткен өтте қатысымен еріткенде еркіндегі түзілген қышқылдың масса үлесі дейді. Енді реакция теңдеуі жасайды. Яғни бізде азот төрт оксиді дейді. Оған оттек қатысында. Суда оттек қатысында, яғни оттек плюс су. Сол кезде бізде несі шығады? Азот қышқылы түзілетін еді. Оған төрт қоямыз, мынаған төрт қоямыз, 8, 10, және 2 қоямыз. 2,124 литр азот оксиді мынандай суда ерітілген екен. Жақсы ма? Біз азот қышқылы массасын таба алайық. Ретінде түзілген азот қышқылының массасы дейді. Бізде 4 көбейтуіміз 63, мына бізде 4 көбейтуіміз 22,4. Бұл 80, қанша 89-да 22,4 көбейтуіміз, 22,4 көбейтуіміз 4-ке 89,6. 89-да 6 литр. Мынамыз бізде 63 көбейтуіміз 4-ке 252. 252 грамм. X-ті табуылайық. X тең 2,124 көбейтеміз 252 бөлеміз 89-да 6 литр. Оның қайдан шықты, мына жерден шықты ол. Сонда бізде не шығады? 252 көбейтеміз 2,124 бөлеміз 89-да 6-ға. 2,124 көбейтеміз бөлеміз 89-да 6. 6-да 3 грамм екен. 6-да 3 грамм бізде не? 6-да 3 грамм бізде не болады? Азот қышқылының массасы болады. Енді суда ерітіп бізде, суда еріткен, яғни 94-те 6 грамм су, ода еріткен бізде 6-да 3 грамм азот қышқылын, сол кезде 94, 100-ден асып кетемін, 94-те 6 қосамыз 6-да 3-ке 100-де 9 100 бүтін 9 грамм ерітінді болды. Ерітін болды. Сонда бізде ерітініміз массасы осылай болды. Енді бізде не табамыз? Масса үлесін табамыз керек. Мына омега тең 6-да 3-ті бөлеміз 100-ге 100-де 9-ға көбейтеміз 100%-ға. Жуықтаған кезде сізде 6-да 3% шығады. Сонда бізде А деген жауап дұрыс екен. Келесі. Катализатор қатысында қатысуымен 7 мол азотты және 5 мол сутекті жіберген, сутекті жібергенде 40% сутек әрекеттеспеді. Газ қоспасының соңында дейді. Ең бірінші не істейміз? Бірінші 40% әрекеттеспеді де, яғни 7 мол азотты және 5 мол сутекпен жібергенде 40% сутекпен әрекеттеспеді дейді. Яғни 40% әрекеттеспесе 60% әрекеттескен деген сөз. Яғни 5 мол аз сутектің 40%, бұл 100% ғой. 40% әрекеттеспепті. 40% әрекеттеспеген, сонда 2 мол әрекеттеспей қалған. Яғни реакция соңында 2 мол сутек қалу керек. Сонда 2 мол әрекеттеспесе бізде қанша? 5 молдан аламыз 2 молды, бұны 3 мол бізде не шығады? 3 мол бізде не азот сутек әрекеттескен деген сөз. Сонда реакция теңдеуі жасайды. N2 қосылған H2. Өзі H2 амекат, мына жерге 2 қоямыз, мына жерге 3 қоямыз. Енді қараңыздар, бізде 3 мол әрекеттескен білеміз біз. 3 мол не әрекеттескен? Азот әрекеттескен 3 мол. Енді сутек. Біз азот түзілген азоттың, азот аммиактың молын табайық, азот мөлшерін. 3 мол, 2 мол. X тең болады, 3-ті көбейтеміз болады. Пропорционалымыз 2-ге бөлеміз 3-ке. Мұнда 2 мол не түзілген? 2 мол аммиак түзілген екен. Реакция соңында 2 мол аммиак түзіледі екен. Енді қараңыздар, мына X мол, қанша мол азот әрекеттескен табылар. 1 мол. Сонда бізде не болады? Енді былай пропорция былай оқығанбыз. X тең болады. 3-ті көбейтеміз 1-ге, бөлеміз 3-ке. Бұнда 1 мол не істейді?
бір моль азот әкеттескен. Бір моль жат, бізде 7 моль бар еді, соны бір моль әрекеттескен, сонда 7 моль аламыз бір мольді. Сонда бізде 6 моль азот реакцияға түспей қалды деген сөз. Сонда бізде дұрыс жауап 2 моль аммиак түзілді. Иә, түзілді. Неге? Біз түздік оны 2 моль әрекеттескен кезде. 2 моль сутек қалып кетті. Иә, дұрыс, қалып кетті деп айттық. 2 моль неге? 3 моль әрекетте 40% әрекеттеспей қалған деп. Енді бізде аммиактың, азоттың зат мөлшері 1 моль болды әрекеттескені. Бізде 7 моль еді алғашқыда. 7 мольден алып бірді алсаң 6 моль азот әрекеттеспей қалды. Сонда реакция нәтижесінде 6 моль азот түзілді деген сөз. Негіздік тұзды 102 деп, тұзды алу үшін 120-126 грамм азот қышқылымен әрекеттесетін кальций гидроксидінің массасы. Енді азот қышқылы, кальций гидроксиді. Бізде негіздік тұз сөздігі екен. Негіздік тұз сөздігі кальций OH NOH. Яғни негізгі, яғни кальций гидроксид нитраты плюс бізде H2O. Кальций гидроксидінің массасы, X грамм 126, 126 енді 40, 30, 74, 74 грамм моль, а бізде 126, 63, x тең болады. 126-ны көбейтеміз 74-ке, бөлеміз 63-ке, мына қысқартсаңыз 2-ден 1, 2-ден көбейтсеңіз 8, 14, 148 грамм екен. Бұл түзілген әрекеттескен кальций гидроксидінің массасы 148 граммға тең болады екен. Келесі, азоттың теріс тотық дәрежесін көрсететін жаңа топты ауызға қатарды көрсетіңіз дейді. Енді біріншіден азот өзінің электр терістілігі төмен заттардан жалпы. Сол кезде ол тотық дәрежесін, яғни минус көрсетеді. Ол көп жағдайда мында қосылса аммиакта минус 3 көрсетеді, мына сутегіміз плюс 1. Мына N2O5-те мына жер плюс 5, иә? Мына минус 2. Неге? Себебі оттектің электр терістілігі азоттықтан жоғары болғандықтан. Қай элементтің электр терістігі жоғары, соның тотығу дәрежесі төмен болады. Сонда бізде плюс мына аммоний дегендер бар ғой. Аммоний гидроксиді, мына жерде минус 3. Неге десең, ол аммиак деп түсіну керек ол жерде. Мына жерде енді донор акцепторының механизмімен байланысады. Немесе NH4, 2SO4 деп тұр бізде, біздің жағдайымызда. Мына жерде минус 3, плюс 1, плюс 6, минус 2 деген сияқты. Жалпы мына осы қосылыстары. Сонда аммиактық қосылыста аммоний десе, ол сол жердің бәрінде жаңа азоттың тотығу дәрежесі минус болады. Және электр терістілік деген ұғымға қарайсыздар, қай элементтің электр терістілігі жоғары, сол элемент минус тотығу дәрежесін көрсетеді. Келесі, аммоний фосфатындағы азоттың тотығу дәрежесі бұл жерде де минус 3 болады. Неге? Бұл аммиак деп түсіну керек ол жерде. Аммиак минус 3 плюс 1. Онда бізде С деген жауап дұрыс екен. Аммиактың 1 тоннасын теория жүзіндегімен салыстырғанда шығымы 90% болса, соңғы сатысында алынған азот қышқылының массасы. Енді аммиакты не істейміз? Аммиакты жағамыз. Жаққан кезде бізде не алынады? Бізде алынады NO плюс H2O алынады. 4 қоясыз, 4 қоясыз, 12, 6 қоясыз, теңесті. Мына 1 тонна екені, 1 тонна дегеніміз ол 1000 килограмм. 1000 килограмм аммиак бар екен. 4 көбейтеміз, мына бізде 17. Бұл жерде біз не мына газдың көлемін немесе массасын көлемін табайық. 22 бірінші сатысы бұл. Енді бұл жерде x таба аламыз ары қарай. Екінші сатысында NO-ны біз ары қарай оттекте толықтырамыз да, нәтижесінде NO2 аламыз. Мынаған 2 қоямыз, мынаған 2 қоямыз. Мына жерде шыққан затты мынаның үстіне қоясыз. Үшінші сатысында жаңа біз реакция жаздық. Яғни NO2 қосамыз, O2 қосамыз, H2O-ның қатысында. Судың қатысында нәтижесінде біз азот қышқылы аламыз. Мына бізде x грамм азот қышқылының массасын таптық біз. Мына жерге 4 қоясыз, мына жерге 4 қоясыз, мына жерге 2 қоясыз. Енді бірінші реакция арқылы біз не азот екі оксидінің массасын таба алайық. Яғни 1000-ді түсінесіз ғой. 1000-ді көбейтеміз мына жерде көлем 89-ды 6-ға бөлеміз 17 50 17 68-е 68-ге. Неге десеңіз, 4-ті 17-ге көрсеңіз 68 болады. Сонда біз 1000-ді
көбейтеміз 89 6-ға, бөлеміз 68-ге. 1317, 1318 тең болады. 1317-де 6 килограмм. Литр болды. Литр. Неге көлем болды? Біз көлемді тапшырдық. Мына жерде литр. Енді бұл ненің NO2-ның NO-ның көлемі болды. Енді мына су шыққан затты мына үстіне қоямыз. 1317-де 6 литр. Мына бізде 2 көбейтеміз 22.4. Мына жерде x 22.4 2 көбейтілген. Бәрін мына жерге қысқарып кетеді мыналар. Бізде қайтадан осы шығады. 1317-де 6 литр. Енді мына оның үстіне қоямыз. 1317-де 6 литр. Мына 89-да 6 литр. Неге десеңіздер, 4-ті көбейтеміз 22.4. Неге 4? Мына 4. Азот қышқыл массасы. 4 көбейтеміз 63. Қанша болды? 2, 26, 2, 24, 252 болды. X тең болады. 1317-де 6-ны көбейтеміз 252-ге, бөлеміз неге 89-ды 6-ға. Тең болады. Тең болады. 1317 көбейтеміз 252-ге, бөлеміз 89-ды 6 литрге. Сол кезде бізде 89-ды 6-ға екен. Бізде шығады, қазір қызыл қызылы 3705-те 88 килограмм болды. Ал бізде 90% бар, сол 90 шығынды ескерейік. Яғни 3705 88 килограмм көбейтеміз 90%-ға, бөлеміз 100-ге. Сол кезде жалпы таза массасын табамыз. Бұны көбейтеміз 0,9-ға. Сонда 3335-те 4 килограмм шықты. Сонда бізде В деген жауап дұрыс екен. Немесе бұл реакцияны былай жазсаңыздар болады. Енді қысқартып жазып беріңіз. Қалай шығару оңай екен. Аммиак сызасыз, одан NO аласыз. Тағы да сіз NO2. Одан кейін бізде азот қышқылы аласыз. Мынаған берілгенді мынаған жаза саласыз 1000 килограммды. Алдында коэффициенттер қоймасақ болсын, мына жерде 4 тұр. Соңында да 4 тұр, жақсы ма? Сондықтан ол коэффициенттер қоймай ақ қойсаңыз болады. 60-сыз. 17, мына жерде бізде 63. Мына x. Екеуін көбейтіп мынаған бөлесіз салсаңыз, көбейтіп бөлген кезде сізге мына сан шығады. 3705-те 88. 90-ға көбейтіп 100-ге бөлесіз аласыз. Енді мына реакцияны білмесеңіз, мынаны білуіңіз қажет боласыз. Неден не аласыз? Аммиактан NO аласыз. NO-ны тағы да оттегіге толып тұрасыз, NO2 аласыз, сосын NO2-ның оттек және судың қатысында азот қышқылын алуға болады екен. Реакция теңдеуді жаттап алу қажет сіздерге. Келесі, азот пен сутектің қоспасының келей бойынша салыстырмалы тығыздығы 3-ге тең. Қоспада азоттың көлемдік үлесі, яғни Т арқылы таба алайық. MR1 бөлінген MR2-ге. MR1-ді таба алуымыз керек. Яғни газ қоспасының малярлық массасы не? Д-мыз бізде 3-ге тең екен. Гелий бойынша десе, гелий бізге 4-ге тең. Бізде 12. Яғни мына жерде гелийдің емері болады деген сөз ғой. 12. Сонда бізде масса, азот, сутектігі жалпы 12 деген мына x, мына y. Яғни x, мынамыз бізде салыстырмалы молекулалық массасы бізде қаншаға тең? 14-28-ге тең. 28 x плюс 2 y тең 12. Екеуі бірігіп қанша пайыз бізде? 100%. 100%-ді біз неде боламыз? 1 моль деп алсақ болды, 1 деп алсақ. Осы теңдеуді шеше саласыздар енді. Минус 28, бәрін көбейте салайық. 28 x плюс 2 y тең 12. Минус 28, минус 28 y тең минус 28. Бәрін көбейтесің. 28 x-ті мынаны көбейтесің, мынаған көбейтесің. Бәрін. Мынаған көбейтесің, y-ге көбейтесің. Мына мен мынаны 0 болып кетеді. Минус 2-де минус 28 алатын болсаңыз,
минус 20, 26. Y тең. Мына жерде бізде қанша? 16 болды. 16. Y-ті табу үшін минус. Минус. Аха. Яғни минус 12 минус. Аха. 2-ден аласыз минус 28, минус 26. 12-ден минус 28 алатын болсаңыз, минус 16 болды. Сонда бізде, мына жерде бізде 26 астына түседі. 16. Минус, минус, плюс болып кетеді, минус. Сонда біз 16-ны 16-ны бөлеміз 26-ға. Сонда 61-де 61-де 0,61-де 5 болды. Енді бұл 0,61-де 5 дегеніміз, бұл 61-де 5% деген сөз. Яғни 61 Y-іміз, яғни сутегіміздің көлемді үлесі 61-де 5 екен. Ал егер нені табу үшін бізге азот табу үшін бізге не істейміз? Яғни 100-ден 100%-дан азайтамыз 61-де 5%-ді. Сол кезде бізде 38-де 5% шығады. А деген жауап дұрыс болады деген сонда бізде. Келесі, бұл есепке түсінікті болған шығар. Бұл жерде не істейсіздер? Бірінші, тығыздық арқылы жалпы эмерін табасыздар. Азот пен сутектің массасын табасыздар. Сол арқылы біз X пен Y арқылы жүйе құрып алдық. Сол арқылы біз есептеп алдық. Енді арғы жүйені математикамен дұрыс болса, бұл есеп сізге қатты қиын болмайды. Келесі, 100 грамм нитриді сумен әрекеттескенде шығымдылығы 90% болса, 95% болса, бөлінетін аммиактың қалып жатқан көлемі. Енді литий нитриді, литий 3 плюс су қосамыз оған, H2O. Сол кезде литий гидроксиді плюс аммиак аламыз. 3, 4, 2, 3, 3 қосамыз. 3 қойсам, 3 болып кетеді. Мына жерде 3 қоямыз, 6, 6 теңізде. Мына бізде 10 грамм екен. Литий 7, 21. 21-ге 15, 14, 18, 35. Біз мынаның көлемін табу керек екен. Амек, 22-де 4. 2-сі тең болады. 10-ды көбейтеміз 22-ден 4-ке, бөлеміз 35-ке. 10 болады 22, 144, бөлеміз 35. 6-да 4. Литр. 6-да 4 литр болды. Бізде 95%-ымыз бар. Ол 95% ескерді керек. 6-да 4 көбейтеміз 95%-ға. Бөлеміз 100-ге. Яғни 6-да 4-ті көбейтеміз 0,95-ге. Сонда бізде қанша шығады екен? 6,08 литр. Яғни түзілген аммиактың көлемі 6,18, яғни шығын 95% болған кезде. Осымен біздің сабағымызды тәмамдадық. Егер қандай да сұрақтарыңыз болса, осы тақырыпты комментарияға жазыңыздар. Бөлісіңіздер, лайк басыңыздар. Егер жаңағы мектептің программасына қандай да сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазыңыздар. Есептерді немесе WhatsApp номерге жазыңыздар. Ал онлайн оңай химия курсына қатысамын десеңіздер, жаңа алдындағы номерге, яғни 8-708-778-43-17 номерге хабарласыңыздар, немесе WhatsApp номерге жазыңыздар, немесе осы видеоның астына комментария өз номеріңізді қалдырыңыз, біздің менеджерлер сізге хабарласады. Яғни онлайн курс бізде 18-ші қаңтар күні басталады. Осымен бүгінгі сабағымызды аяқтадық. Алла қаласа, келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.